соңғы жылдары адвокатура тарауына өзгеше назар салынбақта себебі адвокатура институты фұқаралардың haм юридикалық шақсылардың бұзылған хақ құқықларын тіеуде институт болып есаптанады нәvbеtтегі қабарымыз өзбекистан республикасы министрлер кабинетінің 2022 мың 5 жыл август күні адвокатлық іскерлігін арнаулы электрон система арқалы лицензиялау хақындағы реженің тассиқлануы haм оның толық мазмұн мәнісі өзбекстан республикасы президентінің екі мың 30 екінші май күнгі адвокатура іскерлігіне заманауи ақпарат коммуникация технологияларын кең жариялау хақындағы пк 263 жүз қарары имзаланып бұл қарардың тек арғы мақсаты бюрократия һәм шек қойып адвокатура тарауында адам факторын тек арынан шектеу һәм адвокатура институты менен байланыслы әрекеттерді рахамластыру болып саналады осы қарарда белгіленген уазипаларды орындау мақсатынде өзбекiстан республикасы министрлер кабинетінің екі жыл 5 август күнгі адвокаттық іскерлігінің арнаулы электрон системасы арқылы лицензиялау тәртібі хақындағы режені тассиқлау хақындағы 432 жүз қарары қабыл етіліп бұл режеге тикар адвокаттық іскерлігін лицензиялау тәртібіне кіртіліп атырған өзгерістер 2023 жыл 1 январь сәнесінен бастап өз күшіне кіруі бейгіленген. Реже өз ішіне лицензия алу үшін арза беру қам оны көріп шоу тәртіпі, лицензияны қайта рәсімлестіру қам өзгерту, лицензияның амелиету мүдеті тоқтатып тұру, тамамылау қамды лицензия талаплары қам шәртілерін орылануын қадағалап бару тәртіпілерін өз ішіне алған. Сонда яқы, режеде лицензиялаш орғынның қарарлары қанде олардың әмелдар шақсыларының қарекетлері, ямаса қарекетсіздіклері үстінен шықайат ету тәртібінде әзірде тұтылған бұл өз нәубетінде лицензиялаушы органның һәм оның жауапты қызметкерлерінің жауапкершілігін асыруды өз орын көрсетеді әлбетте лицензиялау тәртібіне тоқталып өтетұғін болса, қазіргі күнге шейін лицензия алу үшін талапкер әділлік ұйымлары ұйымларына келіп жазба түрде арыза толтырып ә, толтыру талап етілетіін болса ал жаңа ережеге текар олар өз электрон ә, салы қол таңбасынан пайдаланған халда лицензия автоматтастырылған системасы омаса birdan бір интерактив мемлекеттік қызметтер порталынан tizimdan өтіп электрон tarzda арза толтырады ham бұл арза avtomatik ravishda әділет министрлігіне келіп түседі әділет министрлігінің жауапкерлік қызметкері жауаплы қызметкері бұл системаны күнделікті тексеріп тұраdi ham талапкердің hұjжaтlері үйреніп шығылып он күн мuddaт ішhінде лицензия беру маса беруден бас тарту хақына қарар қабыл етіліп бұл хабар система арқылы талапкерге жіберіледі талапкер өз нәубетінде мемлекеттік бажы пұлын төлегеннен соң оған система арқалы электронды рәуіште qr код қойылған лицензия жіберіледі